Алдағы уақытта Арыста мектеп тапшылығы мәселесі толығымен шешімін таппақ. Себебі шақырда жаңа мектептер салу қарқын алған. Мәселен, биылдың өзінде қалада 7 білім беру нысанының құрылысы жүргізіліп жатыр. Аймаққа арнайы сапармен барған облыс әкімі осы нысандардың бірінде болып мердігерлермен кездесті. Толығырақ келесі сюжетте. Өңір басшысы алдымен Арысқа кіре берісте орналасқан жаңа шағын ауданда бой көтеріп жатқан жайлы мектепте болды. Ұлттық жоба аясында салынып жатқан білім беру нысаны 3 гектарға жуық аумақты алып жатыр. Заманауи білім ордасы 600 орынға шақталған. Жауаптылардың айтуынша 3 қабаттан тұратын мектеп ең заманауи құрал жабдықтармен, қажетті оқу кабинеттерімен, спорт залдарымен жабдықталады. Жалпы жайлы мектептің оқушылар қабылдау көлемі 300 оқушыдан бастап 2000 оқушыға дейін. Биылғы пайдаланға берілген 29 мектептің 22-сі ол жаңадан салынатын объект болып табылады. Яғни біз ол жерде осы оқушыларымызды жаңағы 3 ауысымға өтпелі мектептердің мәселесін осы мектептер арқылы шешеміз, және де мектебі жоқ мөлтек аудандардағы оқушылар тасымалдау арқылы шешілетін мәселелердің бәрін осы жайлы мектеп жобасы арқылы іске асыратын боламыз. Құрылысы өткен жылы басталған мектеп биыл жаңа оқу жылында алғашқы шәкірттерін қабылдайды деп күтілуде. Осы орайда аймақ басшысы мердігерлерге құрылыс сапасын қатаң бақылауда ұстап, мерзімінде аяқтауды тапсырды. Айта кетейік, биыл Арыс қаласында Наурыз шағын ауданынан тағы бір жайлы мектептің құрылысы басталмақ. Одан өзге Отырар тұрғын ауданында 600 орындық мектеп құрылысы жүргізілуде. Сондай-ақ Жорба мектебіне 300 орындық қосымша корпус, Онтам шағын ауданынан жеке кәсіпкер есебінен 200 орындық мектеп құрылысы жүріп жатыр. Бұдан бөлек жеке инвесторлар есебінен 600 және 300 орындық 2 мектеп пен 5 балабақша салынбақ. Осылайша Арыс қаласында алдағы уақытта мектеп тапшылығы мәселесі толық шешімін таппақ. Нысан басында өздеріңіз көріп отқандай құрылыс жұмыстары қарқынды жүруде. Нысан басында 117 адам жұмыс жасап жатыр, 7 үлкен техникалар жұмыс жасап жатыр. Сонымен қатар, қашан пайдалануға беріледі? Ағымдағы жылы қыркүйек айына дейін жоспарлануда. Жалпы Түркістан облысында 2025 жылға дейін 49 мың бала білім алатын 63 жайлы мектеп пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Мемлекет басшысының бастамасымен қолға алынған жоба арқылы өңірдегі 3 ауысыммен оқитын және апатты мектептер проблемасы шешілмек. Ақтариға Мұхаддас, Талғат Елеубеков, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24.